Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve Kırmette de kaderle Müslüman bavurlar. Bugün de hadisimiz, doğadan amin dep Allah kan jayb, bietsi pauga baylan stbol kilit. Umar radıyallahu anh'dan rivayet etlet bu hadis. Kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. ıda rafa yadehi fi dua, Ма, хатта Дуға ету үшін пайғамбарымыз қолдарын көтерсе бет сипамай түсірмейтін намаздарымыздан кейін көпшілікпен отырып дуға жасаймыз тілек жасаймыз еліміз үшін отанымыз үшін тілегімізді қабыл етер деген ниетпенен біз осында көпшілікпенен дуға жасаймыз бұл мағынада бір ғана хадис емес бұл тақырыпта басқа да сахабалар хадистерді келтірген яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям дұға ету үшін қолын көтерсе бетін сипамастан түсірмейтін деген мағынада хадистер өте көп келген құрметті бауырлар біз қандай бір қолшылық ғибадаттың түрін істесек ол барлығы сүннатқа сай болғаннан кейін яғни пайғамбарымыздың сүннатында болғаннан кейін жасаймыз егер осы Амин деп алақан жаю пайғамбарымыздың сүннатында болмағанда пайғамбарымыз жоқ олай істемеген пайғамбарымыз ондай нәрседен қайтарған деген болғанда біз ол нәрсені істемеген болар едік ал енді пайғамбарымыздың ешбір хадисінде келтірілмеген Амин деп алақан жайып бет сипамаңдар қол жаймаңдар деген мағынада ешбір хадис жоқ ондай келтірілген бізге ең бастысы бірлік ынтымақ керек құрметті бауырлар амин деп алақан жайып осы жерде дұға жасап жатқан баршаларыңыздың тілектеріңізді қабыл етсін иншалла ассаляму алейкум уа рахматуллахи уа ба